Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Қытайда соңғы тәулік ішінде коронавирустен тағы 100 адам қайтыс болып, індеттен көз жұмғандардың жалпы саны 1770-ке жетті. Тағы 2000-дей азаматтың дертке шалдыққаны анықталды. Осылайша вирусты жұқтырғандардың саны әлем бойынша 71 мыңнан асты. Сондықтан кеңінен етек жайған індетке байланысты қазір әлем елдері қауіпсіздік мәселесін ойластырып жатыр. Мәселен, АКШ Йокогама портында карантинде тұрған Diamond Princess лайнерінен өзінің 400-дей азаматын эвакуациялауға шешім қабылдады. Отанына оралған соң оларды қайтадан 2 апталық карантинге жатқызады. Айта кетейік, бүгінде бұл кемеде 3000-дей азамат оқшауланған, соның 355-і коронавируске шалдыққан. Тайваньда да коронавирус жұқтырған науқас қайтыс болды. Жұқпалы дерттен көз жұмған кісі Қытайға бармаған, яғни дерттің негізгі ошағында болмаған 60 жастағы ер адам. Марқұм тіпті ауруға шалдыққан науқастармен қатынаста болмаған. Сондықтан оның вирусты қайдан және қалай жұқтырғаны жан-жақты тексеріліп жатыр. Айта кетейік, әлемде осымен Қытайдан бөлек 4-ші елде дертке шалдыққан адам көз жұмып отыр. Бұған дейін мұндай оқиға Филиппинде, Жапонияда және Францияда тіркелген болатын. Сириядағы жағдай қайта ушығып барады. Қанды қырғынның салдарынан әскерилер ғана емес, бейбіт халықта зардап шегіп отыр. Өткен жылдың соңынан бері елден 800 мыңнан астам адам босып кетті. Жергілікті жұрттың барар жері басар тау жоқ. Өңірдегі жауласқан тараптар болса, елге өз әскері мен әскери техникасын жеткізуде. Жекелеген шиеленіс ошақтары болса, жан-жақтан атыс шабыстарын үдетіп жатыр. Салдарынан адам шығыны да бар. Аймақтағы жағдай жайында толығырақ әріптесім Арайлым Жақсылыққызы айтып берсін. Арайлым, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Сириядағы ахуал жайында Шартарап айдарында тарқатайын. Жылы басталған Сириядағы азаматтық соғыс осы жылдың ақпан айының басынан бері ушығып барады. Өткен аптада Идлиб провинциясында ел президенті Башар Асадтың үкімет әскері ұйымдастырған атыс шабыстан кейін Түркияның 14 жасағы қаза тапты. Бұл жағдай Анкараның ашуына келді. Енді Түркия президенті Режеп Тайып Ердоған Сирия мен оны қолдап отырған Ресейдің әскерін аймақтағы бейбіт халыққа қарсы шабуылдады деп айыптап отыр. Сонымен қатар Сирия билігінен өз күштерін ағымдағы айдың соңына дейін Идлибтен шығаруын талап етті. Қазір Сириядағы Идлиб мәселесі маңызды. Башар Асад режимінің сарбаздары шабуылдарын тоқтатып, тез арада бұл аймақтан кетуі керек. Олай болмаған жағдайда Түркияда күш қолданады. Бізге одақта селдер көмектесетін болса, одан да бас тартпаймыз. Алайда Идлибтен үкімет әскерін өз күшімізбен де басуға шама жетеді. Ресей тарапы болса, тағылған айыпты мойындамайды. Айтуынша, Асад режимінің діттегені Идлибтегі террорлық ұйымдардың көзін құрту болып табылады. Ал жуырда Германияның Мюнхен қаласында өткен конференцияда Ресей мен Түркияның сыртқы істер министрлері Сириядағы жағдайды кеңінен талқылап, осы мәселе бойынша бүгін Түркия делегациясы Мәскеуге баратынын мәлім етті. У нас с Турцией очень хорошие отношения. Түркиямен қарым-қатынасымыз жақсы. Алайда бұл біз бәрімен келісуге тиіс екенімізді білдірмейді. Жалпы кез келген екі ел арасында барлық мәселелер бойынша толық келісімге жету мүмкін емес деп ойлаймын. Бүгін Сайын Жұмырбашқанымыз Русия Федерациясы... Сирия мәселесі бойынша Ресей тарапы Анкараға бірнеше рет келді. Тараптар әлі күнге дейін қарулық қақтығысты реттеу үстінде ортақ бір шешімге келген жоқ. Таяуда Режеп Тайып Ердоған Владимир Путинмен телефон арқылы сөйлескенде Мәскеуде тағы кездесеміз деп келіскен болатын. Бұл келіссөздер нәтиже бермесе Анкара өз әскеріне сенім артады. Жуырда Сирияның үкімет әскері 2012 жылдан бері алғаш рет стратегиялық маңызы зор М5 тас жолын өз бақылауына алды. Бұл үкімет әскері үшін үлкен жетістік. Мәселен, дәл осы жол арқылы 4 ірі шаһар байланысады. Стратегиялық аймақ. Қазір Анкара күн сайын өңірге әскери техника жеткізіп, қарулы күштерін күшейтуде. Бұл аздай өңірге АКШ та өз әскерін кіргізіп жатыр. Құрама Штаттары 2014 жылдан бері Сирия мен Ирактағы атышулы Ирак және Левант террорлық ұйымына қарсы арнай операциясын жүргізіп келеді. Күні кеше ғана Ирак аумағына АКШ-тың 55 әскери жүк көлігі кірді. Конвой Камышлы елді мекеніне кіре берісінде оқтың астында қалып, аймақта атыс шабыс басталды. Салдарынан
14 жасар жасөспірім мерт болып, тағы бір бейбіт тұрғын жарақат алды. Шам еліндегі соғыс бірнеше елдер араласқан ірі халқаралық жанжалға ұласты. Әр тараптың өз мүддесі бар. Қазір Башар Асад режимін Ресей мен Иран қолдап отырса, Түркия оппозицияға дем беріп отыр. Ал ақыш аймақтағы Ирак және Левант террорлық ұйымға қарсы күш қолдануда. Қалай болса да соғыстың аты соғыс, оның зардабын бейбіт халық тартып отыр. Қазір елде гуманитарлық дағдарыс орын алды. Жергілікті тұрғындар аш құрсақ жүр. Ал Біріккен Ұлттар ұйымы болса, өңірге азық-түлік пен дәрі-дәрмек жеткізу үшін жауласқан тараптарды татуға шақырып әлек. Марал, мендегі бар ақпарат осы, тізгін өзіңізде. Рахмет, Арайлым, хабарымызды жалғастырамыз. Өзбекстан елдегі әуежайларда транзиттік хабқа айналдыруды мақсат етіп отыр. Мамандардың айтуынша, өзбек елі географиялық жағынан тиімді көлік кеңістігінде орналасқан. Әрі ұшақтар жыл 12 ай кез келген аэродромға емін-еркін қона алады. Бұл ретте олардың климаты да өте қолайлы. Өзбектер осыны пайдаланып, өз транзиттік торабын оңтүстік-шығыс Азиядан келетін әуе көліктеріне қолданып көрмекші. Өйткені мұндағы транзиттік тариф Стамбул мен Дубай әуежайларынан әлдеқайда арзан болмақ. Айта кетейік, алдағы аптада Ташкентте алғаш рет халықаралық авиациялық форум өтеді. Оған аталмыш саладағы әлемнің беделді компаниялар қатысады деп көзделіп отыр. У нас есть планы, есть предложения по... Біз елдегі әуежайларды жетекші шетелдік компаниялардың басқаруына беруді жоспарлап отырмыз. Әрі бұл процесті тендер арқылы ашық өткіземіз. Ол үшін форум барысында бірнеше басқарушы компаниямен келіссөздер жүргізу көзделген. Бүгінгі күннің өзінде бізге бірнеше ұсыныс түсіп отыр. Енді шетел басылымдарында жарық көрген материалдарға шолу, арнамыздан алыстамаңыздар. Биг Бенді жөндеу жұмыстары британдық салық төлеушілерді қып-қызыл шығынға батыратын түрі бар. Бұл іске қажетті қаражат жоспардағыдан да көп болып шықты. Мұнараны қалпына келтіруге жұмсалар қаржы 80 миллион фунт стерлингке жақындады. Жөндеу жұмыстарына жауапты мамандар осыдан кейін тағы ақша сұрамайтынын айтып, сендіріп отыр деп жазады ресурс. 96 метрлік ғимаратты қалпына келтіру жұмыстары 2017 жылы басталған еді. Біріккен Корольдіктің ұлттық символына айналған мұнараның циферблаты бар бөлігі қазір қоршаумен бүркеулі. Басылым тілшісі қоғамдастық палатасының бас директоры Йен Эйлспен де сұхбаттасыпты. Ол мұнараны қалпына келтіруісі қиындап кеткенін жасырмайды. Өйткені бұған дейінгі реставрациялау жұмыстарындағы қателіктердің кесірінен көп кедергі туындапты. Америкалық оқушылар арасындағы түрлі келіспеушіліктерді талдаған Independent және Washington Post газеттері мынадай қызық жайтты анықтапты. Бір қызығы, бір-бірімен сөзге келген шәкірттер кекетіп мұқатқан кезде ел президенті Трамптың сөздерін жиі қолданады екен. Басылым 2016 жылдан бері жарияланған 28 мың мақаланы електен өткізіпті. Осылайша Дональд Трамптың мәлімдемелері, сайлауалды митингілердің ұрандары, тіпті оның фамилиясының өзі оқу орындарының оқушылары мен қызметкерлері арасында болған 300-ден астам түрлі қақтығыс кезінде қолданылғаны анықталды. Мысалы, «Make America Great Again» сөзі тәржімалағанда «Американы қайтадан ұлы ел ғылайық» дегенді білдіреді. Бұл сөзді Дональд Трамп сайлау алды науқан кезінде кеңінен қолданды. Сонымен қатар оның «қабырға тұрғызыңдар» деген сөзі де футбол матчы кезінде көп айтылады екен. Ағаш отырғызу арқылы әлемді ғаламдық жылынудан құтқара аламыз ба? Ле Фигаро тілшісі Ан-Лор Фремон осы сауалға жауап іздейді. Бүгінде жайқалтып жасыл желек өсіріп көшет отырғызуға үндеген компаниялар мен менеджерлер, тіпті муниципалдық сайлауда бағын сынаған үміткерлер көпшіліктің көңілінен шығуға тырысады. Олар осылайша көміртегінің кесірінен арылмақ ниетте. Фигаро бұл әдістің ұтымды екендігін мойындағанымен тиімділігіне күмәнмен қарайды. Негізінде орман
Нурлан Тоғай атаулы шынменде көміртегіні өзіне сыңырып алады. Климаттың өзгеруі жөніндегі үкметаралық сарапшылар тобы өз баяндамасында орман алқабын 2050 жылға таман ұлғайту керектігін мәселе қылып көтерген. Алайда парниктік газдардың шығындылары секілді күрделі мәселені ескеру керек дейді автор. Жаппай ағаш отырғыз өсі ұлттық жоба ретінде ұсынылса да зиянды қалдықтардың көлемін азайтуы екі талай екен. Мақала авторының бұл сөзі тұрақты даму институтының климаттық бағдарламасының қызметкері Анри Вайсманның осы пікірімен астасып жатыр. Орман тоғайларды қалпына келтіру бағдарламалары туралы көп айтатындардың дені дәл осы шығарындыларға жауапты салалардың өкілдері. Егер қосымша жұмыстар атқарылмаса, ел назарын басқаға бұру үшін мұндай бастама көтеруден пайда жоқ, дейді сарапшы. Сонымен қатар болашақ орманның қайда орналасатыны да маңызды. Бұл үшін ауыл шаруашылығы жерлеріне кедергі келтірмейтін алқап таңдалуы керек. Өз бетімен үйренетін алгоритмдер әскери стратегияны жақын арада түбегейлі өзгертеді, тіпті жаһандық күш құрылымын да ауыстыра алады. Бірақ әлі шешілмеген технологиялық мәселелер үлкен қатерге әкеп соқтыруы мүмкін, деп жазады немістің Süddeutsche Zeitung басылымы. Жасанды интеллект әлі әскери жүйе ретінде қалыптаса алмады, бірақ бір ғана зымыранның өзі соғыс даласындағы жағдайды өзгертіп, қарсыластардың қауқарын азайтуы мүмкін, деп жазады мақала авторы. Дегенмен, жаңа технологиялардың қолданылуы әскери артықшылыққа кепілдік бермейді. Автордың ойынша бұл үшін әскердің жаңа өзгеріске тез бейімделе алуы және технологияның стратегия мен тактиканы меңгере алуы аса маңызды. Бұл ретте әрбір ел өз мүмкіндігін түрліше пайдаланып отыр, деп жазады басылым. Мәселен, Қытай барынша радикалды жолды ұстанып, жасанды интеллекттің жаңа буынын дамытуды көздейді. Ал ұстамдылық танытқан ақыш жасанды интеллект мамандандырылған және тар ауқымда қолдануға басымдық беріп отыр. Süddeutsche-ның дерегінше, қалай дегенмен де жаңа зерттеулердің барынша ашық әрі әділ болғаны дұрыс. Хабарымызды жалғастырамыз. Конго Демократиялық Республикасында жан түршігерлік жол апатынан 14 адам қаза тапты. Арасында балалар да бар көрінеді. Тағы 30 азамат жарақат алған. Оқиға ел астанасы Киншаста болды. Тас тиген жүк көлігі бірнеше көлікпен соқтығысқан. Анықталғандай, көлік жүргізушісі тізгініне ие бола алмай қалыпты. Алдын ала болжам бойынша оған тежегіштің істен шығуы себеп болуы мүмкін. Қазір оқиға орнында мамандар жұмыс істеп жатыр. Коста-Рика полициясы 6 тоннаға жуық кокаин есірткісін тәркіледі. Бұл ел тарихындағы ең ірі көлемде қолға түскен есірткі партиясы. Заңсыз жүк Нидерландының Роттердам қаласына шыққалы тұрған кемедегі бір контейнерден табылды. Олар 202 қапқа оралып, өсімдіктер арасына жасырылған. Оқиғаға қатысты портқа осы контейнерді жеткізген 46 жастағы жүргізуші ұсталып тергеу жүріп жатыр. Айта кетейік, Орталық Америка елдері Еуропа мен ақшқа есірткі тасымалдайтын басты жолдардың бірі болып саналады. Ұлыбританияда тағы да дауыл соқты. Бұл жолы Біркен Корольдікте Денис дауылы мінез танытты. Ұйытқыған желдің жылдамдығы сағатына 146 шақырымға жеткен. Аймақта жаңбыр жауып, елді мекендерде тасқын жүрді. Осыған байланысты 100-ден аса әуе рейсі кейінге шегерілген. Пойыз қатынасы да тұралапты. Қазір жергілікті билік 500-ден астам елді мекеннің тұрғындарына су басу қаупі туғанын ескертіп жатыр. Айта кетейік, осыдан бір апта бұрын ғана Ұлыбритания жағалауына Киара дауыл соққан еді. Салдарынан 100-деген үйді басып 500 мыңдай тұрғын жарықсыз қалған болатын. Басты ақпарат арнада таңғы жаңалықтар, біз жалғастырамыз. Қызылордада өртке оранған пәтерден 53 жастағы ер адам құтқарылды. Ал Атырау облысында жүк вагонда рельстен шығып кетті. Осы және өзге де деректер жайлы оқыс оқиға айдарында. Атырауға
қаласында 5 қабатты үй отқа оранды. Махамбет көшесі 121-ші үйдің шатырынан алаулаған отты байқаған тұрғындар дереу төтенше жағдайлар қызметіне хабарласқан. Дереу жеткен өрт сөндірушілер 5 қабатты үйдің жоғары қабатында тұратын 30 пәтердің тұрғындарын қауіпсіз аймаққа көшірді. Абырой болғанда өрттен зардап шеккендер жоқ. Куәлердің айтуынша, 1-ші подъезден басталған өрт шатырға шапшып, жалпы үйге қауіп төндіріпті. Осылайша санаулы сағаттарда апат аумағы ұлғайып, тұтас үйге жайылды. Төтенше жағдайлар қызметінің шұғыл әрекеті арқасында аумағы 600 метр аймақтан шыққан отты жалын ауыздықталды. Өкіншісі, көп қабатты үйдің жоғары бөлігі толықтай отқа оранды. Қызылордада 3 қабатты тұрғын үй пәтерлерінің бірінен өрт шығып, бір адам құтқарылды. 1967 жылы туған азамат қою түтін арасынан ес-түссіз күйде табылған. Көмір қышқыл газына уланған пәтер иесі облыстық көпбейінді аурухананың жан сақтау бөліміне жатқызылды. Өрттің шығыны мен шығу себебі қазір таңда анықталуда. Өрттің құжаттары Қызылорда қалалық полиция басқармасына процессуалдық шешім қабылдауға жолданды. Жыл басынан бері қазір таңда 34 өрт оқиғасы орын алды облыс көлемінде. Өртке жатпай жан оқиғасы 39. Адам шығыны өкінішке орай осы 20-шы жылы бір адам өрт оқиғасында қаза тапты. Петропавл қаласында да 9 қабатты үйдің пәтерлерінің бірінен өрт шығып, өкінішке орай бір адам қаза тапты. Өрт сөндірушілер оқиға орнына жеткенде пәтер ішіндегі жиһаз үй мүліктері ашық жалынмен жанып жатқан. Қызыл жалынды ауыздықтау барысында 1936 жылы туған әйелдің мүрдесі табылды. Өртті сөндіруге төтенше жағдайлар департаментінен 20 адам мен 6 техника жұмылдырылды. Тілсіз жау 18 шаршы метр аумақты шарпыған. Солтүстік Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті тұрмыста пеш газ және электр құралдарын пайдалану кезінде өрт қауіпсіздігі ережелерін қатаң сақтау қажеттілігі туралы ескертеді. Шымкент қаласында соңғы күндері жауын шашын көп түсіп, бірнеше көшені су басып қалды. Нәтижесінде бір тәулікте өрт сөндірушілер қала аумағындағы су жиналған жерлерде 4 рет су шығару жұмыстарын атқарды. Бұл бағыттағы жұмыстар Абай ауданы, Темірлан тас жолы мен Майгелдин көшелерінің қиылысының бойында, Қаратау ауданы, Қайтпас 1, Қайтпас 2 мөлтек аудандарындағы Мырзабеков, Болашақ көшелерінде жүргізілді. Қаладағы Линейная көшесі бойындағы ирригация жүйесіндегі құбырға қоқыстың толуы салдарынан бір үйдің ауласына су кірді. Өрт сөндірушілер құбырдағы қоқысты тазалап, судың жолын ашып берді. Жиналған суды шығару жұмыстарына департаменттің жеке құрамынан 24 адам, 8 техника және 6 мотопомпа жұмылдырылған. Жалпы шығарған судың көлемі 92 текше метрді құрады. Төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамы тәулік бойы кезекшілікте тұрып, қалада төтенше жағдайлардың орын алуына жол бермеді. Атырау облысында құрылыс материалдары тиелген 5 вагон рельстен шығып кетті. Төтенше жағдай Индер ауданында болған. Бұл темір жол учаскесі жеке меншікте екен. Зардап шеккендер жоқ. Қазіргі уақытта облыстық көліктік бақылау инспекциясы вагондардың рельстен шығып кету себептерін анықтауда. Тексеру аяқталғаннан кейін кінәлілерді әкімшілік жауапқа тарту туралы мәселе қаралатын болады. Ақмола облысы үшін биылғы көктем аса қауіпті болуы мүмкін. Аймақтағы құзырлы мекемелер осындай болжам жасап отыр. Өйткені қардың қалыңдығы өткен жылдармен салыстырғанда 2-2,5 есеге көп. Ал ең қатерлі аймақтар Атбасар, Целиноград, Аршалы және Ерменті аудандары. Сондықтан өңірде тасқынның алдын алу жұмыстары жүргізілуде. Атап айтсақ, қазір аудан ауылдарда ағылпа сыртқа шығарылып, өте қауіпті деген аумақтар анықталып жатыр. Ал өткен күзде су жүретін арықтар тереңдетіліп, 5 шақырым қашықтықта өзендердің арнасы тазаланған болатын. Айта кетейік, ақпан айының соңында Атбасар ауданында көктем 2020 оқу-жаттығу шарасы өткізіліп, күштік құрылымның дайындығы пысықталады. Жалпы биылғы тасқын судың алдын алуға облыстық бюджеттен 1 миллиард теңгеден аса қаржы қарастырылып отыр. Биылғы тасқынның алдын алу шараларына 2000-нан астам адам мен 500-ден аса техника атсалысады. Оның ішінде құтқарушылар, полицейлер және жергілікті әкімдіктердің өкілдері бар. Ал қосымша күш қажет болып жатса, оңтүстік өңірлерден әріптестерімізді шақыртамыз.
Шымкентте Бадам өзенінің арнасын бұру жұмыстары қолға алынды. Қазір мұнда өзенге жақын орналасқан Маятас елді мекені маңында жерасты бөгетінің жағалауы бекітілді. Қалалық төтенше жағдайлар департаменті мамандардың мәліметінше мұнда көктемде су тасқыны қаупі болуы мүмкін. Әзірге бұл болжам. Сондықтан сақтық шараларына кірісіп алдын алған жөн дейді төтеншеліктер. Қазір өзен суының деңгейі орташа қалыпта. Дегенмен таулы аймаққа биыл қар қалыпты жағдайдан 12 сантиметрге артық жауған. Қардың көбесі сөгілгенде Бадам өзенінде де тасқын болуы ғажап емес. Ал жергілікті тұрғындар өзен жағасына жанастырып үй салған көршілеріне алаңдаулы. Қазір әкімдіктегілер бұл маңдағы жерлер мен үйлердің тиісті құжаттарын қарауда. Ал төтенше жағдайға жауапты сала мамандары тасқын судың алдын алу шаралары бақылауда екендігін жеткізді. Қазіргі уақытта осы өзенің маңындағы елді мекендермен салынып жатқан құрылыс нысандарына су басу қаупі барын айтқым келеді. Өзен суы жағаға жақын қалған. Сол себепті Бадам өзенінің арнасын бұру жұмыстары қолға алынуда. Бұл қауіпсіздік үшін қажет. Арал теңізі маңындағы су алу қаупы жоғары елді мекен тұрғындары түгелдей көшірілді. Қазір Сырдария бойындағы шаруа қожалықтарының төрт түлігі өзге жайылымдарға шығарылып жатыр. Ақпақ су тоспасына секундына 209 текше метр тіршілік нәрі құйылуда. Ол былтырғы деңгейден 2 есеге төмен. Бірақ өзен арнасының теңізге құяр сағасында қалыңдығы 25 сантиметрлік мұз ұстасып тұр. Сондықтан сең қозғалған сәтте мұз кептелісі болуы мүмкін. Қорғаныс бөгеттерін нығайтып жүрген сала мамандарының болжамынша, мол су Арал ауданынан наурыздың орта шенінде жетеді. Күндіз түні өзен жағалаған құтқарушылар 25 техника мен қыр басында сай отыр. Биыл өзге өңірлер сияқты Аралға да қар көп жауды. Салқын ызғар сәл сынған сәтте ақұлпа еріп, аудан орталығы көшелеріне су жайыла бастады. Арал қаласында 216 көшенің 28 көшесінде бір қауіпті аймақтар санаймыз. Сол қарын толық алып шықтық. Жалпы аудан көлеміндегі, оның ішінде Арал қаласында 12 мың астам жеке тұрғын үй бар. Бірде бір үйдің есігінен су кірген жоқ. 2,5 мың пашын қамсымыз бар. 10 мыңнан үстіне қап бар. Басқа да инертті материалдарымыз қазір Аманөткөл ауылдық округінің басында тұр. Қосымша жанар жағармай 10 тонна дизель отыны, 5 тонна бензин отындары қазір дайын. Наурыздың бірінен елде жасы толған азаматтар отан алдындағы борышын өтеу үшін әскерге шақырылады. Биыл медициналық тексеріс талаптары өзгерген, бірқатар жаңашылдықтар бар. Енді болашақ жауынгерлердің денсаулығына да жіті мән беріледі. Жас жігіттердің қалқанша безі, іш құрылысы, жүрегі мұқият тексеріледі. Осы жылы әскерге 34 мыңнан аса азамат шақыртылмақ. Ұландар қарулы күштер қатарына, ұлттық ұлан сапына, шекара және мемлекеттік күзет қызметтеріне алынады. На местах организуются призывные комиссии. Әскерге іріктеу үшін өңірлердегі қорғаныс істері жөніндегі департаменттерде комиссия құрылып жатыр. Негізгі талап бұрынғы. Мәселен, десанттық шабуылшы болғысы келетіндердің ең алдымен физикалық дайындығы ескеріледі. Спортшыларға, бойы ұзындарға басымдық беріледі. Қызылорда облысында ақпан айы құбылмалы ауа-райымен ерекшеленіп тұр. Күн күрт жылынып, ізін ала қайта суытып, жаңбыр да қар да жауды. Құбылмалы күн қабағы автожолшыларды да әбігерге салуда. Жауапты қызметтер күре жолдарды ақұлпадан аршып үлгермеген. Бұл деректерді мамандар арнайы рейд барысында анықтады. Толығырақ Нұрлан Жақыпбеков айтып береді. Бұл Қызылорда қаласынан батыс бағытқа шығатын Самара-Шымкент тас жолы. Қалың қардан көліктердің қозғалысы қиындағанын байқауға болады. Мамандардың айтуынша, ақұлпа көлемінің максималды межесі жол жиегінің 30%-нен аспауы керек екен. Мұны қысқы жол күтіміне жауапты мердігер мекемелер жақсы біледі. Бірақ іс жүзінде бәрі басқаша. Яғни қар біткен мерзімнен бастап 4 сағаттың ішінде осы жолды қысқы мерзімде күтіп ұстауды өзіне алған мердігер компания, яғни ТО «Қазақ Автодор» 4 сағаттың ішінде осы жолдың бәрін түгел тазалап тастау керек. Қазір енді өздеріңіз көріп отырсыздар, сағат кешкі 4 болды. Бір сағаттан кейін күн суытады. Күн суытқаннан кейін түнде бұл жерде тайғақ болады. Жол көлік, автокөлік оқиғасы болатын болса, адам шығыны да болуы мүмкін. Қазірдің өзінде күн шығып тұр енді, былай айтқанда жылы. Соның өзінде жол тайғақ. Ал кешке қарай ана ар жағындағы, мысалы көріп тұрсыздар, қарсы беттегілер суланып тұр, сол көк тайғақ болып, мүлдем автокөлікке жүру мүмкін болмай қалуы мүмкін.
Рейд барысында жолды қардан тазалау жұмыстары уақытылы басталғаны анықталды. Дегенмен қардың мөлшерден тым көп түсуі жұмыстың өнімділігін тежеген. Соның салдарынан көлік дәлізінің кейбір тұстары тиісті талапқа сай болмапты. Қазапта жол өкілдері осылай деп түсіндірді. Қардың көп жауына байланысты кешерге жұмыс істеп жатырмыз. На республикалық маңызы бар жолдың М-32 Самара-Чымкент бағытын 1702-ден 1806-ға шейін. Тайғаққа қарсы материалдардың бәрі себіліп, жол еріп, атвалмен тазарту жұмыстар жүріп жатыр. Нәтиже бар, жол ашылып жатыр прогресс. Рейд барысында анықталған барлық кемшіліктер мониторингтік топтың кезекті отырысында талқыланады. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі департаментінің мәліметі бойынша, өткен жылы осындай 12 бақылау шарасының қорытындысы негізінде мердігер мекемелер бірқатар жол учаскесін жөндеуден өткізген. Нұрлан Жақыпбеков, Әлхайдар Тұрлыханов, Хабар 24, Қызылорда облысы. Әлемдегі қант бағасы рекордтық деңгейге жеткен. Өсім 18%. Соңғы 3 жылдағы ең ауқымды көрсеткішке жаһандық нарықтағы өнім тапшылығы себеп. Шекер өндіруде көш басында тұрған Үндістанның өзі өндіріс көлемін едәуір азайтқан. Еліміздегі ахуал қандай? Бұл туралы экономика жаңалықтарының шоушысы Мерей Мұратханқызы айтып береді. Мерей, тізгін өзіңізде. Рахмет, Марал. Қазақстан қант азық-түлік және өңдеу өнеркәсібі қауымдастығының мәліметінше, осы көктемде елдегі қант бағасы қымбаттауы мүмкін. Қазірдің өзінде импорттық тауар құны 250 теңге болатыны белгілі. Сәлден кейін тарқатып айтамын, алыстамаңыздар. Қазақстанда қант өндірушілер отандық нарықты 41%-ке қамтып отыр. Елімізде қант шығаратын 7 зауыт бар. Бірақ оның 3-еуі ғана жұмыс істеп тұр. Қалған 4-еуі қайта жаңғыртуды қажет етеді. Былтыр 225,5 мың тонна шекер шығарылған. Оның 99,18%-ы Жамбыл облысының үлесінде. Десе де мамандар отандық өндірушілердің мүмкіндігі анағұрлым жоғары дейді. Елдегі тәтті өнімнің 28%-ы ғана қант қызылшасынан алынған. Себебі шикізат тапшы. Елімізде қант қызылшасын өсіруге арналған жер телімі мен су жоқ. Қазақстандық өнімді шетелдіктер тұтынбайды, бірақ Ресейдің арзан шекері елдегі дүкендерде самсап тұр. Отандық өндірушілер мемлекет қолдауына зәру. Қант қызылшасын өндірушілер салықтық жеңілдіктен үмітті, сондай-ақ шикізатты жинап, тасымалдау бойынша қызмет көрсететін орталықтарға жеттейді. Сарапшылардың пікіріне сай, елдегі өзін-өзі азық-түлікпен қамту деңгейі 75% шамасында болу керек. Қант бойынша Қазақстан 2018 жылы өзін 49% қамтыған. Оның 10%-ы немесе 400 мың тоннасы қант қызылшасынан алынды. Қазіргі таңда аталған сала дамый алмай отыр. Оған шикізаттың тапшылығы себеп. Халық отандық өнімнен гөрі Ресейдің арзан қантын алуға тырысады. Арзан, бірақ сапасыз. Айтпақшы, отандық қант өндіруші кәсіпорындар тәулігіне 9 мың тонна қызылша өндеуге қауқарлы. Былтырғана қордағы дақылдардан 7 миллион тонна қант өндірілген. Бұл айтарлықтай нәтиже. Орташа баға 170 теңге шамасында. Қазір Ақтау, Қарағанды, Атырау, Орал, Көкшетау қалаларында құмшекер осы бағада сатылады. Ендеше нарықтағы қант бағасын саралап көрейік. Қостанайдағы қант құны 153 теңге тұрады, ал солтүстік Қазақстанда шекерді 159 теңгеге сатып аласыз. Еліміздің шығысында шекер 200-210 теңге аралығында. Қант өндірісі шарықтап тұрған Талдықорғанда жергілікті өнім 169 теңгеге сатылады. Алматыда қант келісі 250 теңге. Еліміздің оңтүстігіне келсем, Тараз бен Түркістанда қант 210-220 теңгеге сатылады. Ең арзан қант Ақтөбе дүкендерінде сатылып жатыр, мұндағы баға 150 теңге. Еліміздің бас қаласы Нұр-Сұлтанда құмшекер құны 280 теңгеге бағаланған.
Қытай банктері несиені қарыз алушының әлеуметтік желідегі сандық дерегі бойынша береді. Кейбір қаржылық ұйымдар жаңашылдықтың нәтижесін байқаған сыңайлы. Шағын және орта бизнестің тәуекелділігін бағалауға арналған бастама онлайн режимде жүзеге асады. Яғни қолданушының сандық іздері бірқатар ақпаратқа көз жеткізуге мүмкіндік береді екен. Сандық платформа құрылғанда маржиналды шығындар жойылады және несиеге өтініштер лезде қаралады. Бар жоғы 3 минутта онлайн өтініш толтырылып, қабылданғаннан кейін ақша қарыз алушының Алипейдегі есепшотына түседі. Жаңашылдыққа көшкен 3 ірі банк жыл сайын 10 миллиондаған несие береді, ал кешіктірілген қарыз үлесі 1% деңгейінде. Жалпы қазір аспанасты елінде 40 миллион шағын және орта кәсіпорындар бар, экономика бәсен, бірақ қаржыландыру тетігін тапса, қарқын үдері хақ. Ел үкіметі тек отырмай, тиісті амалдарды қолға алып келеді. Мысалы, 2005 жылдан бері мұнда 8 мың шағын қаржылық ұйымдар ашылған. Банктерге талап күшейтілді. Десе де қомақты қаржылып үлгергендері 20% қана. Мамандардың айтуынша, елдегі шағын және орта бизнестің дені аргетсе 5 жыл ғана жұмыс істейді. Сондықтан банктер тәуекелге бел буғысы келмейді. Америкалық шаруа Байер мен BASF компанияларынан Дикамба гербициді үшін 265 миллион доллар өндіріп алды. Федералдық сотқа шағым айтқан Миссури штатындағы шабдалы өсіретін шаруалардың бірі. Белгілі болғандай, дәнді дақылдар мен мақтаны зиянкестерден қорғау үшін әзірленген өнімнің дұрыс пайдаланылмауы салдарынан оның шабдалы алқамына залал келтірген. Мұндаған жеміс ағашы құрдымға кетті. Нәтижесінде неміс компаниялары Бейдер мырзаға 15 миллион өтемақы және 250 миллион ақш доллары айыппұл төлеуге міндеттелді. Тез тарайтын гербицид тағы соя жүгері өсірумен айналысатын 140 шаруаға зардабын тигізіпті. Мамандар шағымның әлі көп түсетінін болжап отыр. Бірақ өндірушілер гербицидті дұрыс пайдаланбау себебін алға тартады. Өнімнің обыр дертіне себеп болып отырғаны да сөз болды. Былтыр Калифорния соты осындай шағым түскен Байер компаниясынан 2 миллиард доллар өндіріп алған. Ал еліміздің бас банкіндегі ресми дерекке сүйенсек, доллардың орташа бағамы 377 теңге 19 тиынға тен. Ресей рублі 5,193 теңге, ал евро 408,199 теңгеге тен. Менің айтарым осы болды, экономикамыз қуатты, әр күніміз шуақты болсын, марал сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мере, енді мәдениетке саяхат, алда спорт жаңалықтары бар, арнамыздан алыстамаңыздар. Солистер академиясы мемлекеттік оркестрі елордалық көрермендердің назарына симфониялық концерт ұсынды. Ұжым белгілі франциялық пианист Бертран Жеромен бірлесіп өнер көрсетті. Мен Қазақстанда 2005 және 2016 жылдары жұмыс сапарымен болдым. Қазақ ұлттық өнер университетінде өткен байқаудың қазылар алқасына шақырылған едім. Маған осындағы шабыт сыйлайтын ерекше атмосферамен жалпы мемлекеттің қарқынды дамып жатқаны қатты ұнайды. Бүгін мен франциялық музыканы, яғни Марис Равельдің фортепианоға арналған нөмірі бірінші концертін орындаймын. Концерт бағдарламасына 18-ші және 19-ші ғасырлардағы атақты композиторлардың танымал туындылары енген. Кеш шымылдығы Моцарттың баршаға белгілі. Фигароның үйлену тойы операсына увертюрамен ашылды. Сонда аяқтың дарман қауымға Римский-Корсаковтың Шахерезада симфониялық сюитасы тарту етілді. Дирижердің міндетін шақырылған өнерпаз маэстро Клод Виларе атқарды. Музыканттардың шеберлігіне тәнтімін, олармен жұмыс істеген бір ғанибет. Кеш бағдарламасы өте қызықты. Барлық шығармалардың өзара байланысы бар. Мәселен, Моцарт Равельдің шығармашылығына үлкен үлесін тигізді. Ал Равельді Римский-Корсаковтың Шахерезадасы шабыттандырған еді. Әуезді әуенге толы концерт Римский-Корсаковтың ерекше ертегілік атмосфера сыйлайтын музыкасымен тәмамдалды. Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейінде танымал карикатурашы суретші, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Қазақстанның суретшілер, журналистер, жазушылар одақтарының мүшесі Еркін Нұрасқанның шарайына атты жеке көрмесі ашылды. Экспозицияға автордың 200-ден астам жұмыстары қойылған. Әр еңбегінде суретші қоғамда болып жатқан оқиғаларға қатысты өзінің азаматтық позициясын көрсеткен.
Шарж салуда мен әдетті мінез қолқы ерекше, қызықты өмір баяны бар, белгілі тұлғаларды таңдаймын. Сонда олардың кей осал тұстарында көрсетуге болады. Адамдардың барлығы бірде емес, сондықтан да мен кейіпкердің ең ерекше қырларын бейнелуге тырысамын. Және де оның шығармашылық әлеуетін айқындап, көріп отырған адам күлуі үшін суретке әзіл қосамын. Карикатура ашы айтылғансын, дегенмен Еркін Ибрагимұлы ашы шындықты астарлап, туындыларында образдар арқылы ой тудырып, болмысымыздың күнгейі мен көлеңкесін көрсете білген. Суретші күлкінің ар жағында мазақ емес, мазасыздану, жазғыру емес, жанашу жатқанын жұрт түсінсе дейді. Құлағанды тұрғызу, қирағанды бүтіндеу, жылағанды жұбату, керенауды ояту, мұңайғанды езу тартқызу сатиралық суреттердің абзал борышы болып қала бермек дейді суретші. Қазақстан орталық концерт залында композитор Серік Нұрмалдаевтың «Романтик сыбызғы» атты концерті өтті. Сахна төрінде бұл кеште музыкант мультиаспапшылар Мұратбек Раманқұлов, Серік және Тоқтар Нұрмалдаевтар өнер көрсетті. Этот концерт проходит. Бұл концерт Елордада алғаш рет өтіп жатыр. Бұған дейін Алматыда ұйымдастырылатын. Шараның негізгі ерекшелігі ол қазақтың ең көне аспаптарының бірі. Сыбызғының мүмкіндіктерін көрсету болып табылады. Атап айтқанда джаз, фанк, блюз бағыттарында. Концерттік бағдарламада қазіргі заманда тарихи түпнұсқалық болмысынан кем түспей жарқырайтын белгілі шығармалар мен авторлық туындылар орындалды. Негізі біздің өзіміздің музыкалық стиліміз ерекше деп ойлаймын, өйткені біз этниканы заманауи түрде көрсетіп, сонымен қатар оны классикалық джаз тұрғысында да көрсеткіміз келеді. Бүгін соны тыңдап жатырсыздар. Программа әртүрлі, бағдарламасы ішінде жаңа джаз стандарттары, яғни стандартты әндері жаздың. Сонан соң қазақтың жаңа халық әндерімен олардың жаңа джаз несінде, музыкасында өңдеуін естейсіздер. Серік Нұрмолдаевтың тақырыптық кештері әрбір ырғағы сүйіспеншілікке, рухани қуатқа толы әуендер орындалатын, жүрекке жылу беретін музыкалық кездесулер. Музыканттар алдағы уақытта да астаналық өнерсүйер қауымды өз шығармашылығымен қуантуды жоспарлап отыр. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін шаралардың афишасын ұсынамыз. 21 ақпан күні Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында в главной роли спектаклі өтеді. 22 ақпан күні Станиславский атындағы мемлекеттік орыс драма театрының труппасы Достоевский FM Хроники Мардасова қойылымын ұсынады. 23 ақпан күні Қазақстан орталық концерт залында Себастьян Завадскийдің концерті өтеді. Хабарымызды жалғастырамыз. Қытайда соңғы тәулік ішінде коронавирустен тағы 100 адам қайтыс болып, індеттен көз жұмғандардың жалпы саны 1770-ке жетті. Тағы 2000-дай азаматтың дертке шалдыққаны анықталды. Осылайша вирусты жұқтырғандардың саны әлем бойынша 71 мыңнан асты. Сондықтан кеңінен етек жайған індетке байланысты қазір әлем елдері қауіпсіздік мәселесін ойластырып жатыр. Мәселен, ақш Йокогама портында карантинде тұрған Diamond Princess лайнерінен өзінің 400-дей азаматын эвакуациялауға шешім қабылдады. Отанына оралған соң оларды қайтадан 2 апталық карантинге жатқызады. Айта кетейік, бүгінде бұл кемеде 3000-дай азамат оқшауланған. Соның 355 коронавируске жалдыққан. Тайваньда да коронавирус жұқтырған науқас қайтыс болды. Жұқпалы дерттен көз жұмған кісі Қытайға бармаған, яғни дерттің негізгі ошағында болмаған 60 жастағы ер адам. Марқұм тіпті ауруға шалдыққан науқастармен қатынаста болмаған. Сондықтан оның вирусты қайдан және қалай жұқтырғаны жан жақты тексеріліп жатыр. Айта кетейік, әлемде осыдымен Қытайдан бөлек 4-ші елде дертке шалдыққан адам көз жұмып отыр. Бұған дейін мұндай оқиға Филиппинде, Жапонияда және Францияда тіркелген болатын. Өзбекстан елдегі әуежайларды транзиттік хабқа айналдыруды мақсат етіп отыр. Мамандардың айтуынша, өзбек елі географиялық жағынан тиімді көлік кеңістігінде орналасқан. Әрі ұшақтар жыл 12 ай кез келген аэродромға емін-еркін қона алады. Бұл ретте олардың климаты да өте қолайлы. Өзбектер осыны пайдаланып, өз транзиттік торабын оңтүстік шығыс Азиядан келетін әуе көліктеріне қолданып көрмекші. Өйткені мұндағы транзиттік тариф Стамбул мен Дубай әуежайларынан әлдеқайда арзан болмақ. Айта кетейік, алдағы аптада Ташкентте алғаш рет халықаралық авиациялық форум өтеді. Оған аталмыш саладағы әлемнің беделді компаниялары қатысады деп көзделіп отыр.
У нас есть планы, есть предложения по... Біз елдегі әуежайларды жетекші шетелдік компаниялардың басқаруына беруді жоспарлап отырмыз. Әрі бұл процесті тендер арқылы ашық өткіземіз. Ол үшін форум барысында бірнеше басқарушы компаниямен келіссөздер жүргізу көзделген. Бүгінгі күннің өзінде бізге бірнеше ұсыныс түсіп отыр. Коста-Рика полициясы 6 тоннаға жуық кокаин есірткісін тәркіледі. Бұл ел тарихындағы ең ірі көлемде қолға түскен есірткі партиясы. Заңсыз жүк Нидерландтың Поттердам қаласына шыққалы тұрған кемедегі бір контейнерден табылды. Олар 202 қапқа оралып, өсімдіктер арасына жасырылған. Оқиғаға қатысты портқа осы контейнерді жеткізген 46 жастағы жүргізуші ұсталып, тергеу жүріп жатыр. Айта кетейік, Орталық Америка елдері Еуропа мен ақшқа есірткі тасымалдайтын басты жолдардың бірі болып саналады. Ұлыбританияда тағы да дауыл соқты. Бұл жолы Біркен Корольдікте Денис Даулы мінез танытты. Ұйтқыған желдің жылдамдығы сағатына 146 шақырымға жеткен. Аймақта жаңбыр жауып, елді мекендерде тасқын жүрді. Осыған байланысты жүздеген әуе рейсі кейінге шегерілген. Пойыз қатынасы да тұралапты. Қазір жергілікті билік 500-ден астам елді мекеннің тұрғындарына су басу қаупы туғанын ескертіп жатыр. Айта кетейік, осыдан бір апта бұрын ғана Ұлыбритания жағалауына Киара дауыл соққан еді. Салдарынан 100-ден үйді басып, 500 мыңдай тұрғын жарықсыз қалған болатын. Ел жаңалықтарына оралсақ, Маңғыстау облысында тұрғын үй қорын жаңғырту жобасы 2 жылдан бері жүзеге асып келеді. Жобаның артықшылығы баспананы жөндеу кезінде озық технологиялар қолданылады. Мәселен, автоматты жылу беру құрылғы орнатылған үй тұрғындары коммуналдық төлемді аз төлейді. Көшеге орнатылған құрылғы күн райына қарай пәтерге жылу беру тәртібін өздігімен реттеп отырады. Тұрғын үйлерді жөндеу үшін қаржы мемлекеттен төленеді. Кейін пәтер иелері мердігер мекеме алдындағы қарызын бірнеше жыл бөліп төлейді. Бұған дейін Ақтауда 20 облыс бойынша 12 үй осы тәртіппен жөнделген. Биыл тағы бірнеше баспана қалпына келтірілмек. Мы решили, так как үйіміз 1964 жылы салынған. Шатырдың сынған жерлерінен жауынды күндері су сорғалап тұратын. Қазір жабынғыш төселгелі пәтер ішіне тыныштық орнады. Шатыр бойлай суағарлар орнатылған. Олар арқылы ылғал үй алдындағы бақшаға төгіледі. Нанотехнология деген нәрселер, пенетрон, изолат деген сияқты. Ол дейтін біріншіден ол жағылғаннан кейін ол су жібермейді, влага өткізбейді. А изолат деген нәрсе ол үйдің жылуын сыртқа шығармайды. Біз өзіміз 2,5 жыл бұл домға гарантия боламыз. Ақтөбеде колледж бітірген мүмкіндігі шектеулі жастар дуальды оқыту бағдарламасы аясында тұрақты жұмыспен қамтылды. Бұл оқу орны мен серіктес компаниялардың арасында қалыптасқан тығыз байланыстың нәтижесі. Ал студенттерді жылдар бойы тәжірибеден өткізген кәсіпорын өкілдері ұжымда еңбек өнімділігінің артқанын байқапты. Бүгіннің өзінде жүздеген болашақ маман білімдерін өндірісте шыңдап жатыр. Бала күннен бері құлағы естімейтін Мақсат Сәуірбаев тілінің мүкістігіне орай бар әрекетін ым-ишарамен түсіндіреді. Бірақ денсаулығының ахуалына қарамастан алға қойған мақсатына жетуді әдетке айналдырған. Студенттік шаққа шейін қазақ күресі мен жеңіл атлетика ойындарына қатысып, талай жүлделі орындарды иеленді. Енді меңгерген мамандығына сәйкес тұрақты жұмыс таппақ арманы бар. Бала кезімде мектепте оқып жүргенде ойлайтынмын, колледжге түскім келеді деп. Былтыр өттім БСМП клиникасында, практикада болған. Заказ көп болған, әжелер аталарға протез жасағанбыз. Ол жерде нормально, бірақ мына жерде лучше. Мақсат секілді бұл тісем қанасында 5 студент тәжірибеден өтіп жатыр. Барлығы да өздері оқитын оқу орнында енгізілген инклюзивті білім беру жүйесі бойынша дәріс алады. Дуалды оқыту бағдарламасы аясында жастар шақырған емхана басшысы кейін оларды жұмысқа қабылдауға да дайын. Бұл үшін колледж бен ұйым және атамекен кәсіпкерлер палатасы арасында үш жақты меморандум бекітілді. Құжат өзара ынтымақтастықты және есту қабілеті бұзылған түлектерді тұрақты жұмыспен қамтуды көздейді. Олар жаңа ерекше студенттер. Бізде мұнда жаңа тіс протездерін дайындайтын өндіріс есептеуге болады. Шет елдерге де тіс конструкцияларын жасаудамыз. Сондықтан мен ойлаймын, осы балдарға біздерде өтетін практика өмірлік маңызды болар деп есептеймін. Кем дегенде енді білікті маман дайындауға мүмкіншілік бар.
Бүгінде облыс бойынша 260-тан астам кәсіпорын дуалды оқытудың жол картасына белсене қатысуда. Олардың арасында жұмысшы мамандығын даярлайтын оқу орындарымен байланысты нығайтқан ірі өндіріс ошақтары да бар. Бұл медициналық және гуманитарлық білім алған мүмкіндік шектеулі жастарды да жұмыспен қамтуға септігін тигізіп келеді. Мәселен, тек соңғы 2 жылда дәрігер мамандығын меңгерген 30 түлек еңбек жолын бастаған. Колледжде мүмкіндігі шектеулі жандардың барлығын 3 шақты дуалды оқыту негізінде, келісім шарт негізінде біз оларды жұмыс орналастырып отырмыз. Бұл студенттердің барлығы бюджеттік негізде оқылады, яғни стипендия алып отыр. Басқа аудандардан келгендерге жатақханамен қамтамасыз етіліп отыр. Жалпылай алғанда өңірде 1600-ден астам жас дуалды оқыту бағдарламасы аясында тұрақты жұмыс тапқан. Нәтижесінде түрлі ұйымдарда еңбек өнімділігінің арта түскені байқалады, дейді мамандар. Соңғы кездері біліктілігі жоғары жастарға бизнес құрылымдарында сұранысы көбейіпті. Ал әлеуметтік серіктестері жоқ оқу орындарына кәсіпкерлер палатасы көмектеседі. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Көкшетауда көпқабатты үйлердің бірінен өрт шығып, бір адам қаза тапты. Оқиға өткен түнде сағат 2 шамасында болған. Бес қабатты үйдің 4-ші қабатында орналасқан пәтерлердің бірі өртке оранып, нәтижесінде үйдің біраз бөлігін қою түтін басқан. Ал тілсіз жау баспанадағы 15 шаршы метр аумақты шарпыды. Осылайша аталған үйде тұратын 120 адам қауіпсіз жерге көшірілген. Ал олардың 25-і бала. Құтқарушылардың айтуынша, өрт сөндіру көлігі келердің алдында қызыл жалын шыққан пәтерден тұрмыстық жанжал салдарынан 35 жастағы ер адам пышақ жарақаттарымен ауруханаға жеткізіліп, кейіннен ол емдеу мекемесінде көз жұмған. Ал онымен бірге тұратын келіншек те дене жарақаттарымен ауруханаға түсіп, қазір ол да ауыр халде жатыр. Бұдан бөлек тағы 5 адам ұстана уланып, жедел жәрдемнің көмегіне жүгінген. Қазір өрттің нақты неден шыққаны анықталып жатыр. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа қосылу болсын.